Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дизер. Достар, бүгінгі видеода біз сіздермен бірге Террария дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік, достар. Так, сіздермен бірге қазір персонаж жасатын боламыз. Менде көп туғандарыңызда бір персонаж бар. Бұл персонаж бар, ё, тілім бұралып қалды. Короче, бұл призывательмен өтіп жатқан мирім ғой. Так, кеттік, новыйдан ашайық. Так, случайно таңдаймыз и ұнаған біреуді таңдаймыз, короче. Так. Так, не то, не то, не то. Так, мынау тақырып алсын, шашы қалың. О, вот осы бола берсін, давайте, кеттік. Атын, короче, Дизер деп қояйық, каналдың атын бірдей қылдырып. Так, Дизер. Сложность классический. Так, создать, играть, новый, размер большой, классика. Короче, достар, біз мастер мод ойнайтын боламыз и воин дейтін классқа. Так, зло багрянец болсын, имя. За воина дей салайық. Кеттік. Қазір мир ашылсын, достар, паузаға қоя тұрайын. Так, достар, біздің мир, міне, көріп тұрғандарыңыздай, ашылды. Енді біз бірінші ағаш қазамыз Майнкрафттағыдай. Бұл ойын, достар, Майнкрафтқа ұқсайды, бірақ 2D. Өте қызықты ойын, егер ойын ойнап көрмеген болсаңыздар, ойнап көріңіздер, өте күшті ойын. Так, бірінші ағаш қазамыз и мирді исследовать ету керек. Аксессуарлар, анау мынау қылыш сондай табу керек. Мынау біздің гид, бірінші NPC. Мында еще NPC-лар бар, пилондар. Террарияда заттар дейтін жетеді, достар. Так, көп ағаш қазу керек. Үйді түнге қарай салатын шығармын, қазір түн тез батып кетеді, сондықтан мирді исследовать етіп үлгеру керек. Оң жақты, сол жақты қарап та кеттік. Мынаны қазып жіберейік. О, пустыня екен, давайте пустыняға бірінші барайық. Ана жақтан кактус қазып, бірінші броняны істеуге болады и қылышты. Так, кеттік. Мына үш ағашты қазып жіберейін, одан кейін пустыняға қарай кетемін. Так, біреу дайын, екіншісі и үшіншісі, кеттік. Так, мында скорпиондар жүр, тиіспейтін шығар, иә, кеттік. О, ой, стервятник, мә. Жақсы, бармайтын болдым, достар. Стервятник бізді нұқып жібереді. Одан да оң жақты қарайық. Мә, оң жақта багрянец болса, не істеймін, ё-моё. Қалай өтеміз? О, мында сундук бар екен. Че-то слизиндар шықпай жатыр, мә, факел жоқ, қалай ана темный местодан қараймын мен. Давай факел берші. О, тоғыз, все нормально, нормально. Так, давайте мынаны сосын түнге қарай кірейік, әлі керек емес. Лучше сырт маңайды қарап алу керек. О, міне, слизин келе жатыр ғой. Так, бауырым, мен сенімен төбелеспей қояйын, мен сенен қорқамын. Менде и так хп жоқ. Так, тоқта, веревкамен шығасың. Ей! Құрай! Кет! Оп, о, бля. Тоқта, тоқта, болмайды, тоқта, топор қайда, әкел. Ха-ха-ха. Ей, алдап кеткенсің ғой, тупой. Так, кеттік. Веревка дейтін осындай заттармен шығу керек, сосын болмаса платформалармен шығуға да болады. Так, походу мына жақта. А, нормально биом екен. Багрянец шықпаса болды алдымыздан ше. Багрянец мобтар енді опасный, белка. Так. Тағы біреу жүр ғой. Екеуі жүр ма? Давай, давай, келіңдер, келіңдер. Давай, кел. Оп, давай, секір. Давай, секір. Опа, ха-ха. Кеттік. Осындай цветок дня, гриб дейтіндерді жолда жинаймыз. О, тағы да пустыня. Екі пустыня ма, значит, біреуінде пирамида болуы мүмкін. Пирамиданың ішінде әдемі аксессуар шығады негізі ше. Так. Мұнда еще балық аулайтын жер бар екен, о, күшті. Так, давай. Жүгір. Ой, стервятник, ё. Қашып көрейікші, достар. Өлсек өлеміз, давай. А! Кет! Кет, жақындама, ана пышақпен нұқимын сені. Ема, екінші тұрғанда. Ей, кет бір. Қашамыз, қашамыз, достар, қашамыз, қашамыз. Қана, емаға түсіп кетсем, пайдалана мені достать. Ой, не достает. Пирамида! Ура! Достар, пирамида бар екен. Ей, кет! Еба, бұрышқа қадалдым мен. Че, пойди өлтіреміз, достар. Өлтіреміз, өлтіреміз, смело. Ой, бұны. Медный кинжалмен бір ғасыр өседі екен ғой, ә? Жарайды, енді бастапқы этапқа не істейміз? О, өлді ма? Болды. Так, давайте сразу қоршанып тастайық. Қағайтын басқалар келіп бізді өлтіріп жіберген. Так, пирамиданың ішіне кірейік сразу же. Песчаная буря шықса өте күшті болады. Давайте қазайық ары қарай. Мә, ананың енді кіретін жерін дейтін табу проблема негізі ше. Осы жақта шығар. Факел жетеу ғана, экономить ету керек. Так, медная кирка, ё, не деген ақын қызы. Так, бүйтіп қарап жүрейік. Так, әлі жақындамаппыз, ә. Так, сындырамыз, сындырамыз, до конца, до конца. Пока кіретін жер таппайынша сындыра берейік. Так, әлі сындыру керек, ә. Уже мынаның бәрін болғанда еще түн батады. Пирамида сразу тапқаным жақсы болды ше. Если песчаная буря болатын болса, свечка шариктер істейтін боламыз. Так, әлі қазу керек, е, оны. Қайда екен кіретін жері? Бомба бар ма менде? Инвентарға кірейін десем басылмайды деп. По идее түскен е бомба негізі, түсті по идее. Так, сен басыла ма инвентар? Что-то болмай тұр, достар. О, енді басылу керек. Давай. Ой, ой, тас, тас. Киркамен сындыра берейік. Ена, кіретін жері қайда, жігіттер? Не болды мынау? Давай, давай, давай. Давай, давай. Мынау үлкен пирамида ма? Немене бәле? Не мынау? Ё-моё. Әлі көрінбейді. Давай, давай. Так, достар, пауза қоя тұрайын. Достар, мынаны қараңыздар, тура сундуктың қасынан шықтық. О, анда еще нелер бар? О, давай, песчаная буря берші по-братски. Давай, террария. О, 5 золото. О, песчаная буря, достар. Ё, джекпот. Повезло. Сразу киіп аламыз. Мобильності прям әдемі қосады ғой бұл. Так, кеттік. Сундукты сындырып алайық. Мынаның үстінде ештеңе жоқ. Так, мә, мына үстінен қаза салғанда тезірек болатын еді, по идее. Жарайды, ештеңе кетпес. Көріп тұрғандарыңыздай, қараңыздар, уже түн батып кетті. Мынаны қасып боламын дегенше уже. Мына жақ, екі жақта пустыня екен, нормально. Так, мынаның астында енді қай жақта шығу керек? Песчаная буря. Жаман емес, достар. Керемет, өте әдемі. Так, не бар екен астында? Қай жақта шығу керек? Мынау өте үлкен ғой пирамида деген, ё-моё. А, иә. Мынау пустыня шахта емес екен, иә? Так, бомба түсті ғой. Крюк болса, ё, күші күшті болады. Ой! Ей, бауырым, қойшы. Тиіспеші маған. Золото. О, изумрудный. Не ғой мынау? Ағаш. Мынаны қалай өлтіремін мен енді? Мен мынаны бүйтіп өлтіріп болмаймын ғой. Жарайды, достар, бұған қайтып келеміз сосын. Бауырым, мен сені қашып отқан жоқпын. Так. Просто саған шанс беріп жатырмын деп өтірік айта салайын тек. Инвентарға кірмей жатыр. Ой, мынау. Қайта зелье возвратаны қолға қоя салу керек еді және. Қош, шығып қайта салайық. Давай, бауырым, кездесеміз. Көтеріп алайын. Сосын өлтіремін сені. Кеттік, шығып кетейік. Ой, мынау арттан қалмайды ғой, ә? 5 золотадан айырылғым келмейді, мен өлмеймін мен саған қазір. Давай, қуып жіберсең, қуып жібер, қаштым мен. О, мында сереброға қойған ба, не сындырып алайық. 1 золото 74 серебро. О, менде уже 6 золото бар, достар, қателеспесем. Мұнда ақша тоже керек. Так, енді үйге қарай қайтайық. Стервятниктер тиіспейтін шығар бізге, иә? Қазір золотоны кетіріп алғым келіп тұрған жоқ меніңше. Так, былайынан шығамыз. Былай айналамыз. Так, обзорды кішкене үлкейтейік. Гриппен цветной цветок не дейтіндерді алайық. Зельелерге керек болады бұлар. Так, әлі стервятник көріп тұрған жоқпын. О, мына опасный пацан ғой. Бұны бүйтіп өтіп кетеміз. Оба! Стервятник, давай! Нападай! Е, өтірік айтамын, бауырым. Так, қашып кетеміз бағана. Ойбай! Е, жақтан бір жеп алдық қой. Көріп тұрғандарыңыздай өте опасный ойын бұл. Бұны бүйтіп өлтірмесек басқа вариант жоқ, походу. Так, зелеме қып бұны толтырамыз. Ана өлтіреді мені, иә. Инвентарға кірмейді. Ай, достар, басқа амал жоқ, өлеміз. Так, тоқта. Менде бір идея бар. Ойбой, болмай қалды. Жарайды, ештеңе кетпейді. Үйге сразу қайтамыз зато қазір. Пайда болайық. 7 золото ана жерде жататын шығар, ешкім алмайтын шығар, иә. Болмаса тауып аламыз, мастер модта ақша табу дейтін проблемамыз ғой. Так, сразу үй салып тастау керек қазір, әйтпесе. Мобтар келіп қан ішеді, зомби анау мыналар келіп. Сондықтан тезірек какой-то коробка сала салу керек. Так, міне достар, Террария дейтін деген ойынды білетін шығарсыздар енді. Білмейтіндер болса, осындай күшті ойын, а, уже келе жатыр ма? Жігіттер, сендерді ешкім шақырған жоқ. А, өтіп кетті ғой. Кет, қаш, брат. Кел, коробкаға кел. Все нормально, кеттік. Үйді сосын саламыз ғой, таңыз. Оңға дейін пещераға барайық, кеттік. Міне енді достар, Террария дейтін осындай ойын. Ой, кете. Е, шыға сен, е. Қайда баратсың, е, қыстырылысып? Зомбиларға тастап кете салу керек сен, өле бер. Е, болды, шық. Е, мынау қайтеді? Ой, мынау. Ішіп ағасың ба, бауырым? Е, шықсайшы енді. Ой, бө, мынау қайтеді? Бе, не істеймін мен? А, все, болды. Ха-ха. Болды, түсе алмайсың жерге, тұра бер ана жерде. Осындай ойын, достар, Террария дейтін, контент дейтін жетеді енді. Егер қаласаңыздар, осы ойынды басынан бастап до конца түсіріп бере аламын. Ұнаса. Өзім ойнап жүргенмен де біраз болды, бұл ойынды жақсы көремін. Всегда ойнаймын. Енді бізге бронялар істеу керек, кристалл жизни дейтін заттар, в общем. Мұнда достар айтқандағындай заттар жетеді. Босстар өлтіресің, анау мынау нашествиелар болады, сондай ғой. Так, бізге енді броня жасап алсақ тезірек жақсы болатын еді. И не бар еще? Қылыш жасау керек, оружие, аксессуарлар табу керек әлі біраз. Оның бәріне біраз уақыт кетеді, достар. Енді астыға қарай осылай медный киркамен. Сосын нормальный кирка істеу керек, әйтпесе мынау өте ақырын қазады медный кирка. Нормальный қылыш істеу керек. Так. Пещера жоқ па енді астымызда? Ана сырттағы түсе салу керек еді ше. Сосын оған сосын түсеміз, онда кеттік былай астыға прямойдан қаза берейік. Мүмкін сундуктар или рудалар келіп қалатын шығар. Кристалл жизни болса вообще дем кетеді. Мә, менде факел ше өте, 15 қана. Гель фармить еткен жоқ, факел істей алмаймын, так что экономить ету керек маған. Бір қарап жүрейік, не бар. Так, камень. Сосын бізге крюк істеу керек мобильностьқа. Сапоги Гермеса дейтін, облако бутылки дейтіндер табу керек. О, мен, а, жоқ. Қуанып жатсам мынау. Кішкентай осындай дейсіз. О, тоқта, гашық сындырайық. Мүмкін факел бір қалатын шығар. Давай, бауырым, факел берші. Давай, давай, давай. Дай, дай. Ой, бауырым, жетпейді ғой. Так, факел ма? О, жақсы. Так, үстінде тағы біреу бар, ә? Сындырайын ба? Сындырайық, веревка қайда? Шығамыз, үстін қазамыз. Шығамыз, так. Қазамыз, қазамыз. Жетпейді, ә? Енді сындырамыз. О, зелье возврата бар. Жақсы, үйге қайтып жібереді. Әрі қарай қаза берейік. Мә, таң атқанын қалай білемін мен, ә? Жарайды, түсе берейікші. Әлі ата қоймаған шығар. Так. О, бірінші руда, достар. Железо. Наковальняға кетеді, кеттік. Артығымен тауып ататын болсақ, броня істейтін де шығармыз. Или негізі железодан істеп керек емес, сразу золото сондайдан істеу керек. Біздің жерде золото екен. Золото броня істейміз. Так, или серебряный ма? Иә, серебряный сондайдан істейміз ғой. Особо разница жоқ, или вольфрам болуы мүмкін. В общем, көреміз ғой, достар, оның бәрін. Сіздер жай отырмай лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, мені қолдап кетіңіздер. Так, шахта дейтін анау мынау дейтін нәрсе жоқ па? О, мына жақта моб бар екен, мынау слизень, иә? Мұнда шахта болуы мүмкін. Қаза берейік, мүмкін шахтадан шығатын шығармыз. Зомбидің дауысын естіптім, походу зомби бар еще. 18 факел қалды. Так, не бар? О, міне, міне, міне. Көріп тұрсыздар ма, достар? Так, мына олованы қазып керек емес. Бұл мусор, достар. Оны қазбай қойыңыздар, сіздер тапсаңыздар. Так, вот железо, золото дейтіндерді қазыңыздар. Олованы қазып керек емес, вообще пайдасы жоқ. Так, железоны қазамыз. Мына ол оливияны руданы мусорға жіберемін. Так, бізге уже железодан неше болды екен? Наковальняға жетіп қалуы мүмкін. Ана жақта слизиндар жүр. Так, айналып өту керек как-то қазір. Ана жақтарды қарау керек, не бар екен. Так, о, міне серебро, достар. Вот осыларды қазу керек, бұлар пайдалы. Железоны до конца қазамыз и сразу кеттік сереброға. Так, басым сыймай қалды, қазып жіберейік. Серебряная руда. Вот. Бұдан броня істеуге болады. Бұның пайдасы тиеді. Мында еще ловушкалар болуы мүмкін, сондықтан байқап жүру керек. Басқа валун түсіп кеткен. Үйге қарай дас еленіп болып кетпейік. Так. Вроде мына жақта әлі ловушка жоқ. О, серебро. Әдем, әдем. Факел берші. О, факел. Жетеу. Так. Тағы да көріп тұрмын. Ну, жақсы болды ғой. Серебряный рудадан біраз қазып алатын болдық. Жақсы болды. Так, так. До конца қазамыз. Ой, факел сындырып жібердім, қараңғы болып кетті ғой. Так. Енді мына жақта не бар еще? Ой, мынау ешек менің артымнан қалмайтын болды ғой, ә? Қайда жүрсем де, пока өлтірмейше болмайтын сияқты ғой мынаны. Е, бауырым, қойшы. Басқа біреулерге бармайсың ба сен? Бездельниксің ба или? Давай, кел бірге бір. Давай. Нападай, бері кел. Нормально, оружие шу баяғыда өлтіріп жіберетін едім сені. Давай, кел, кел, кел. Міне келеді. Ойбай, ойбай. Ей, брат, жай. Жайрақ, братан. Ойнап айтам. Келісейік. Мә, сундукта жоқ, ә? Нормально оружие болса, ей, елуден екеу жоқ қалғансың ғой, жиырма бестен. О, сундук. А, ұлып қалып кетемін мен. Так, мынау мактың заттары ғой. Ә, сундуктан шықпай қалды. Өртеп жібердім. Ә, өлдім. Жарайды, достар. Кішкене жерді қарап алдым. Серебряный руда біраз бар екен, бір штук таптым еще. Жезлиска бұл, достар, мен бойынға өтеміз дедім, сондықтан бұны қолданбаймын мен қатты. Мактың оружиесі ғой негізі. Так, звезда, о, кеп жинап алайық. Гид әлі тұр, көріп тұрғандарыңыздай. Так, зомбилар мына жерге екен, қайда кетті десем. О, мен бұрышқа кірдім ба? А, тоқта, менде пыжық бар емес пе, ә? Кеттік. Песчаная буря, у спасает, кеттік. Достар, лучше мынаған, сразу мынаған кіре салайық. Осыны қарайық, мынада по-любому екі үш сундуктар шығады алдымыздан. Іштерінде бумеранг болса, о, бумеранг болса әдемі кететін еді ше. Ей, а мен қарадым, иә? Так, тоқта. Инвентарға кіретін кезде осыны шығарып алу керек, кеттік. Бомба, о, әдемі. Бомба, серебро, о, железо. Е, бәсе, ана шықты екен ғой, ә, бәсе. Міне факелдарым тұр ғой, мен тек мына жерге біреуін қоя саламыз. Сындырып жіберу керек мынаны. Зеле бер. Так, кеттік. Ана червқа қайтадан шығатын шығар, иә, мазган шірт. Ешек бас. Как только нормально бронямен оружие істеп алайын. Сол кезде көрсетемін ғой ешекке. Так. Так, достар, енді жалғасын қаласаңыздар, актив көрсетіңіздер. Лайк басыңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер, түсірейін ба, жоқ па. Если нормально прям поддержка беретін болсаңыздар, мен бұл ойынды басынан бастап до конца түсіретін боламын. Если активі болмайтын болса, оны түсірмеймін, не істеймін оны түсіріп. Ұнамайтын контент сіздерге. Так. Мұнда үшеу ғана тұр, иә. Так, қазым келіп тұрған жоқ, шет қойшы. Таста. Нормально. Болса қазу керек. О, вот. Серуан қазып алайық. Мұнда біраз бар екен. Так, паутина, паутинаны алсақ, керек болып қалатын шығар. Мүмкін керек болып қалар. Так, олға керек емес бізге, мұнда факел қоя салайық жарық болу үшін. И сереброны қазып алайық. Серебряный рудан прям әдемі тауып жатырмыз, достар. Факелді аламыз, астыға қарай тиіп, так, су, о, мына статуя, иә. Так, мында еще үш почка бар екен, сындырайық сразу. Сюрикен, палочка дейді, так. Ой, қатты кетіп қалдым, ә. Бір факел қойып жіберейік. Давайте статуяны алып кетейік и серебряный рудан қаза салайық. Артық болмас. Так, мына олова, иә, керек емес. Желез. Ой, міне, достар, көрдіңіздер ма, ловушка. Мына жерде мына плитаға басып кетесің, и сен моментально өлтіріп жібереді. Сондықтан хп толтыру керек, хп қосу керек әлі. Жақсы, түсіндім. Келесіде бұл ловушкаға түспейтін болам. Внимательно қарайтын болам. О, таң атып кетті ма не уже? Давайте сонда онда сразу үй салып тастайық. Ит бауырым, шыға бер. Сен енді бостандықтасың. Так. О, енді мынау мешать етеді бізге. Давайте достар, мына мактың оружиесін қолданайық енді. Бізге түсті ғой. Ой, анау вообще дамаг беріп отқан жоқ қой мынау. Міне, гит, атшы, атшы. Молодец. Нормально, нормально. Бажаға етіп отырмын. Так. Yok, бауырым, қатты мазалап етіп қоясың ба не сен? Манам толмай жатыр болсайшы. Ой, жетпей қалды. Ой, бө. Мана болмаса тоже болмайды ғой мына оружие. Так, толып жатыр ақырын. Жеті. И давай секір. На, все болды. Ей! Қанша болып кеттіңдер, жігіттер? Бұлармен төбелесіп керек емес, гидке қалдырсақ. Гид, давай өзің шеше бересің ғой, ақын. Мен мына жақта үй сала берейін. Е, мынау қалмаймын дейді ғой. Давай, кеш ал. Өзім ақ айтып тастайын сені. Ойбай. Оқ қолы сай қалдым, ә. На. Давай, секір. Все болды. О, гид молодец, уже құрып тастапты ғой бәрін. Әкел гильдерін. Факел жасаймыз, керек болады, кеттік. Так, кішкене үй салайық, достар, сосын видеоны аяқтаймын. Келесі серияда уже шахтаға түсіп анау мынау істеп қарайтын боламыз. Так, червь, мені кешір, бірақ сен маған мешать етіп жатсың. Так. Үйде үлкен қылдыру керек, себебі бізге әлі эн пи си-лар келеді, эн пи си-ларға өздеріне комната керек, анау мынау дейтін ғой, короче, тема ғой. Сондықтан нормально қылдыру керек. Давай шық, кит. Ей, бауырым, мешать етпей, ар жаққа баршы. Ей, бауырым, кит, шықсайшы мына жаққа. Так. Осылай. Так, мынау қатты үлкен болып кетті, ә? Осы жететін жер болмаса үлкейтемін ғой үйді. Е, әдемі болды. О, мынау незваный гости келді. Гости пришли. На, на, все. Ой, ой, мынау жезл иіскер имба екен ғой, опять. Маққа өте бере ма, не істеймін, достар? Давай, өл. Ей, кит, өлесің. Қаш, бауырым. Так, мына жасыл слизень тоже мешать етіп отыр. О, мына мананы алу керек, мананы алу керек. Так. Ой, не то. Давай. Давай, давай, кел. На. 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 Ойбой. Мана тоғын күту керек енді. Давайте сразу надо мана алсайық. Давай, кел, бауырым. Әңгіме айтып отыр едің ғой жаңа. Давай, секір. На. Ой. Ұят болып қалды. Да, бұл всё. Тезірек жабайық мынаны, әйтпесе, достар, мұрша бермейді ана слизндер. Үлкен қылдырып қою керек. Так, мына жерге қойып қойсақ, сосын сындыра саламын. Осы болып қалады негізі. Тағы бір келді, мынаны гид өзі шешіп тастайтын шығар. Ой, мына артынан қалмайды ғой мен. Давай, кеш ал. Давай. Всё. Так, енді. Мынаны да анамен бірдей қылдырамыз да, үстін жауып, стенкалар қоямыз. Так, тағы да көтеру керек, ә? Так, тоқта. Осылай. И так, осылай. Енді былайынан прямойынан жабу керек. Мұнда бабочка жүр. Кролик, анау мыналар, так. Сындырамыз. Әзірше осындай коробка бола тұрсын. Сосын үйді болмаса үлкейтеміз. Міне жаптық. Так, мынаны сындырып жіберу керек сразу. И мұнда бізде есік болады. Мына екі блокты сындырамыз. Так, мында входқа кішкене ағаш қояйық. Вот, вот, вот. Без проблем кіреміз. Так, енді давайте сразу верстак істейік. Так, верстак. И екі есік. Сразу мында қойып аламыз. Эй, бабочка. Қамалдың, бауырым. И мында есік қояйық. Екі жақтан шыға береміз, кеттік. Так, мынаны сындырып тастаймыз. Есік. Так, міне уже үй ақырын-ақырын көріп тұрғаныңыздай әдемі болып келе жатыр. О, деревянный броня істеуге болады екен, иә? Сейчас жете бере ма? Істеп алайын, істеп алайықшы. Ей, жоқ, керек емес. Жоқ, қой, керек емес. Так, пеш істейміз. И бұған біздің добывать еткен руданы плавить етеміз. Серебряный слитоктан бізде уже 10 штук бар. Железный слитоктан сундуктан алғандар бар, и қазғаным бар. Сонымен біз суммарно бізде болады 26 екен. Сразу наковальня істейміз. И так. Вот көріп тұрғаныңыздай мынау железный броня. Бұл керек емес бірақ істеп. Так, қайсысын істесем болады? Серебряный мештің біреуін істеп аламыз ғой, достар. Сөйтейік. Мынаны істейік, нормально ма? Короткий енді, но все же. Ойынның басында болады, достар. Енді бізге так, стенка істеу керек негізі, үйдің артын жабатын. Так, мен сундугым қайда? Инвентарда, иә, так. Мынаны инвентарға кірмей қан түсті ғой. Мына бакты түзеу керек. О, всё. Сундукты қоямыз. Мына, так, давайте веревканы алып тастайық та. Стенкалар қайда мында? Мында тұр, кеттік. Деревянный стена қойып, үйдің артын жабу керек. Бес жүз жиырма, он екі жететін шығар. Болмаса, артық қабатса, бұны ағашқа айналдыра салам. Міне, достар, Террария дейтін осындай ойын енді қызық. Өзіме ұнайды енді, сіздерге ұнады ма, жазып кетіңіздер. Онда контент дейтін енді мен айтқандай жетеді, достар. Рыбалка, анау, мынау, бәрі бар. Осылайынан тиісті стенкамен жауып тастаймыз. Сосын комнаталар бөліп, эн пи си-ларға тоже үй салу керек. Олар осында тұрады. Бізге полезный заттар сатады. В общем, солай, достар. Так, мына стенкамен жетпей қалатын сияқты ғой, әлі біраз істеу керек екен, иә. Жақсы, менде ағаш бар, по идее. Болмаса қазып әкеле саламын, проблема емес. Біздің гидтің аты Джо екен. Джо. Так. 157 қалды ма? Так. Басын бонусты былай жабамыз. Үстіне тоже жеткіземіз. Так, хоп, хоп, хоп. Сәл жетпей қалады екен, иә. Жақсы, менде ағаш бар, қазір стенка істей салайық. Стена, так. Бабочка не істеймін деп өлтіре салайын ба, не істейін? Шыққың келіп тұр ма? Давай, шық, шал. Сені өлтірмей ақ қояйын, бауырым. Зияны жоқ қой бізге. Так. Ой, мынаны не істесем болады мен? Пятиметр. Вау, все, все, все. Енді 176 жететін шығар, иә? Жетіп қалу керек негізі ше. О, көп істеп қойыппын ғой. Жақсы, нормально. Қазір оны ағашқа айландыра саламыз. Так, хоп, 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 хоп. Достар, менің зарядкам да бітіп жатыр. Давайте кішкене факелдер қойып жіберейік араға. Мында біреу қояйық, мында біреу қояйық. Мында біреу қояйық, и мында біреу қояйық. Так. Так, енді давайте сундукқа еще мусорларды салып тастайық, мынау керек емес. Семена, оны кие саламыз. Ладно, лист зельяға кететін заттар тоже. Неге ақырын қазады десем, мынау минус тоғыз скорость екен ғой еще. О, перекопка істейтін тоже говно екен ғой мынау. Так, мынаны мусорға жібереміз. Медный короткий меч, жарайды, сундукта тұра бер, мусорға жібермей қояйын сені. Так. Мынаны мында, мынаны мында. Зелье бізге керек болады сосын. Возврат тұра берсін. Граната қолданбаймын. Оливияны след тоже мусорға кете бер. Так, паутина керек болады. Песчаный кирпич, так, бұны тоже мында сала салайық. Қалғандары, по идее, керек. Мынаны алсақ, бумеранг тапсақ керек болар. И так. Енді болды ау. Мынаның бәрін ағашқа айландырып алайық. Қалған стенканы ағаш керек. Ой, не мынау? Лек. О, міне, факел нормально жиналып қалды уже. 66 штук бар. Мол, істеп кетеді, жарайды, тұра берсін. Баф болады бізге. Так, міне, достар, көріп тұрғандарыңыздай Терра дейтін ойын осы енді. Егер өпкемді қаласаңыздар, лайк басып, комментарий жазып, ана тіркелуді ұмытпаңыздар. Бірінші серия осымен бітті. Сіздермен болған мен Дизер, сау болыңыздар.